Assalamu alaikum, halkalığın hülümet. Tikeli eferde közbügöz xabar, jene de men Adilbek Kenji. Bugün bizde talkıga tüşer taqırıp, tırgın üy kommunaldık şarbaşılığında kanday mesele bar. Osıgan baylanıstı şakırılgan meymanmen tanıs bolıñızdar. Maŋgıstau oblastık energetika jene tırgın üy kommunaldık şarbaşılığının baskarmasının başçısı Bakçan Hispeoğlu Ötegalip mırza. Hoş geldiniz studiyamızga. Құрметті көрермен, осы тақырыпқа байланысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, сауалдарыңыз болса, атсалсыңыз, біздің байланыс телефонымыз 30 34 50 екен. Қаперлеріңізге беремін. Бақытжан Есполлы, әңгімеміздің әлқиссасын жалпы осы Маңғыстау өңірінің табиғи су жоқ, тұщы су жоқ жалғыз аймақ қой, яғни осы Ақбұлақ бағдарламасы 2020 жылға дейін белгіленген осы қанатқақты жоба біздің Маңғыстау өңірінде қалай жүріп жатыр? Осыдан бастайық әлкесіз. Рахмет Әділбек. Енді өңір тұрғындары сапалы су, ауыз сумен қажетті мөлшерде қамтамасыз ету мақсатында бұл жалпы ауыз су деген бағдарлама басталатын болатын. 2002 жыл мен 2010 жылдың арасында бұл бағдарлама бекітілген болатын. Сосын 11 жылдан 20 жылға дейін осы Ақбұлақ бағдарламасы бекітілді. Сол ауыз судың жалғасы бұл. Бұл аймақ тұрғындарын ауыз су қамту бағытында мемлекет тарапынан осы бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соның ішінде Ақбұлақ бағдарламасы мен аясында мына Жаңаөзен қаласында Қызылсай, Теңге, Рахат елді мекендерінде сосын мына Маңғыстау ауданының бірқатар елді мекенінде су құбыры салынып жатыр. Бұл Ақбұлақ бағдарламасы бойынша, бұл бағдарлама сәйкес 20 жылға дейін жалпы өзінің нысаналы индикаторлары бар. 20 жылға дейін қалалар отырақтанған су жүйелерімен 100% қамтылу керек, ауылды елді мекенді 80% жеткізу керек. Бұл енді нағыз біздің жаңағы нысаналы индикатор, осыған жетуіміз керек Ақбұлақ бағдарламасы. Сол жерде жұмыстар жүргізіліп жатыр осы уақытта бәрі. Жалпы дәл бүгінгі істелгеніне, осы бағдарлама басталғанда бір қандай жұмыс істелді? Жалпы айтып кеткенде жаңа 11 жылдан бұл бағдарлама басталды. 14 жылға дейін осы 1 январға дейін, 1 қаңтарға дейін 47 бағдарлама басталды, жоба басталып кетті. Соның 39 іске асырылды, тапсырылды. 8 жобасы осы 14 жылға жалғасын тапты. Биыл 14 жылға 4,1 миллиард республикалық бюджеттен ақша бөлінді. Құрылыс салуға ұзындығы жалпы осы 4 миллиардқа 96 шақырым су құбырын салуымыз керек. Сонда біз жаңа орталықтанған су жүйесі мен ауылды елді мекендердің 33% жеткіземіз. Қандай елді мекендер? Биылға мысалы айтып кететін болсақ, бұл Бейнеу селосында үлкен бағдарлама басталды. Үш бөлігі, үш этапы. Сосын барып төртінші этапы ол жаңағы су тазалау имараты Бейнеудегі. Жалпы құны бұл 6 бөлімнен тұрады, 6 миллиард теңгеге. Биыл басталып, бұл 3 жылға созылатын бағдарлама, Бейнеу поселкесі бойынша 3 жылға созылатын үлкен жұмыстар. Биыл енді бірінші жылы жұмыс жаңа айтып кеткендей 4 бөлігі басталып кетті. Одан басқа мына Жетібай мен Мұнайшы кенттері кеншілік су құбырлары жаңағы бұрыннан салынбаған жерлерді салатын жұмыстар басталып жатыр. 362 миллион биыл бөлінді оған. Сосын Мұнайлы ауданындағы Тәулет поселкесінде ауылішілік су құбырлары жұмыстары басталды. Мұнайлы ауылы енді ең қиын біздің өзекті мәселелердің бірі. Сонымен қатар Ақтау қаласында көп жұмыстарына су жүйелерін жаңғырту жұмыстары көп жүріп жатыр қазір. Екі бізде үлкен жоба бар Ақтау қаласы бойынша. Сосын енді Жаңаөзен қаласында да Жұлдыз Мерей дейтін екі шағын ауданымыз бар. Сол жерлерде Жаңаөзен жалпы сумен қамту жаман емес, екі шағын аудан қалған. Жұлдыз Мерей сол да биыл басталып, келесі жылы оның жұмысы біту керек. Сонымен қатар тағы бір объектіміз бар. Жаңаөзен қаласындағы су тазалау станциясы имараты тәулігіне 30 мың куб үлкен біздің жаңағы су тазалау станциясы болады. Одан бөлек тағы қандай жұмыстар? Осындай жаңа айтып кеткендей жұмыстар басталады. Бұл 9 нысан, 10 нысан биылға. Жалпы бәрі осы 2014 жылға. 14 жылы. Мен айтып кеткен жобаларымыз тек 14 жылы басталып жатқан үлкен біздің құрылыстарымыз. Ол әрине 1-2 жылға жалғасады. Бұл тек жаңағы 15 жыл айтып кеткен жаңағы 20 жылға дейін біз осы 80% елді мекенімізді орталықтан сумен қамтамыз керек. Түсінікті. Бақытжан Есполлы, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өткендіктен хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар. Тілдесіп көрейік. Қайырлы кеш. Алло. Айта беріңіз, сіз желідесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бұл Ақтау кенті, Приозерный кенті, Ақтау қаласынан. Жолда сұмықит, сол кенттің 68
üyü birinci pəterinde tıram. Osa köpten beri bir asılay gülüklü meselelerin biri su tapsılığı osu kentte. Jıldan jılga su deytin azayıp baratır. Aynalamız tolgan kölük jılgı mekemeler ornalaskan. Bırak sol orta datu kalan örgesinde kança jıldan beri su alalmayı oturmuz. Osu için de talay jerde əngme bol. Nurotanga da vardık. Kala akiminde de vardık. Ömürsak kentinde de vardık. Oğuzka da çıktık. Hiç yerine hiçkanday kolda tab olmadık. Osa ne aytar ediniz? Rahmet. Rahmet. Habarlasanızga. Жалпы Приозерный біздің мына Ақтау қаласына қарайды. Мен сол қала әкімшілігі болған жауап беру керек негізі. Бірақ енді біздің білетініміз Приозерныйдың өзі қазір үшке бөлінеді. Приозерный 1 2 3 болып, бірінші екінші Приозерныйда біз орталықтан сумен қамтылған. Жалпы бұл шағын аудандарда үлкен мәселе болмау керек. Бұл ана маяктан келе жатқан құбырдың бойында тұрған. Осы мына тұрғын жаңағы звондаған Приозерный 3-тен болуы мүмкін. Сол ол жерде әлі жаңағы тек жобасы жасалып жатыр қазір. Жол сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Дайын болғаннан кейін экспертиза өткеннен кейін барып ол ауылға да жаңа су тартылады. Бұл қашанға жоспарланған? Ол 15-ші жыл. Жаңағы әңгімеміз үзіліп қалған, қайта жалғастырайық. Айттыңыз ғой жаңа орталықтандырылған деп. Дәл бүгінге дейін қанша елді мекен тасымалдаумен су ішіп отыр? Biz айтып кеткендей жаңағы біздің облысымызда 60 елді мекен бар. Біз енді 80%-ға жеткізгенде қазір 50 елді мекенде біз орталықтандырылған сумен қамтуымыз керек. Су жүйелерімен, су құбырларымен. Қазір бүгінгі таңда біз осы 14-ші жылдың 33%-ға жеткіземіз. Айтып кеткендей жаңағы биыл Бейнеу, Жетібай, Дәулет, Сайын Шапағатов елді мекендерінде жұмыстар басталады. Жоқ енді 60 елді мекенде. Енді оның бәрі айтып отырмын, оның өзі кезең-кезеңімен бізде кешен жоспар дайындалған. Біз 20-шы жылға дейін жаңағы 80%-ға жеткізуіміз керек. Келесі жылы мысалы бізде басталатын Ақшұқыр, үлкен ең үлкен неміз. Сосын бізде бұл ең мына облысымызда бір өткір бұл су мәселесі мына Мұнайлы ауданында. Бізде Маңғыстау, Баянды, Атамекен, Басқұдық, Қызылтөбе елді мекендерінде әлі орталықтырған, мына айтқан соңғы 5 елді мекенде әлі қамтылмаған. Қазір жобалық сметалық құжаттар жасалды. Бұл 20-шы жылға дейін бәрі қамтылу керек жаңа айтып кеткен елді мекендер. Оның бәрі өз өз тізіп жаңа кезек-кезегімен келесі жылы мысалы біз айтып кеткен жаңа Маңғыстауды бастаймыз. Келесі жылы біз Ақшұқырды бастаймыз. Түпқараған ауданында үлкен елді мекендерден келесі жылы біз Тұщыбекті бітіруіміз керек. Маңғыстау ауданында келесі жылы Бостан, Сек, Құланды елді мекендерде жұмыстарды бітіруіміз керек осы. Бұл Қарағай ауданындағы. Хабарласқан көрермен бар. Бақытжан Есіпұлы, қала тілдесіп көрейік. Қайырлы кеш. Алло. Алло, саламатсыз ба? Мен Түпқараған ауданына жолықтырып тұр едім. Мына өткенде 1 август күні мына үйіміздің жаңа кетіп деген ауыл бір ауыл жағында тоқ күшті келіп үйдің ішінде үйдің жаңағы тоқтарымызды пештерімізді өртеп барлығын сөйтіп кетті. Енді жаңағы Түпқараған электр жүйесі деген мекеме біздің қарайтынымыз соған арызданып барып едім. Міне бүгін 10 күн болды, 9 күндей болды. Әлі ешқандай нәтиже бұдан қорытынды шығарып беріп отырған жоқ. Енді қайда барамын енді осының несін сізден сұрайыншы деп отыр едім. Кім жауап береді деп. Сіздің аты жөніңіз қандай бізге? Мен Иса Келбет Айжарқызы, осы Түпқараған ауданында тұрамын, Форт Шевченко қаласында. Рахмет. Бұл тұрғын Форт Шевченко қаласында жаңа айтып отыр ғой. Түпқараған электр жүйесі дейтін мекеме бар, ол өздерінің жаңағы Түпқараған аудандығына қарайды, аудан әкімшілігіне. Енді бұл жерде бұндай жағдайлар кездесіп тұрады. Жаздың кезінде тоқ тұтыну көбейіп кеткенде жаңағы линия жаңағыдай кернеуі өсіп сондай бір ақаулар болады. Бұл жерде енді айтатын жаңағы бұл енді өз емес, өзінің қасында көршілермен акт жаңағы ана мекеменің өкілімен жасалыну керек. Жасалынған да шығар, енді мен қазір бұл туралы бағдарламадан кейін хабарын алып кәдімгідей шара алармыз. Сосын барып ол жаңағы екі ортада бұл тұрғын мен мекеме міндетті түрде келісімшарт бар. Ол жерде келісімшартта бүкіл жаңағы әркімнің жаңағы құқықтары көрсетіледі. Бұл келісімшартта мекеме өзін алған міндеттемелер бар. Міндеттемелер орындалмаған мақсатта жаңағы тұрғын оны сотқа беруге құқы бар. Енді бұны сотқа жеткізбей негізі мекеме шешіп беру керек.
жаңағы актың үстінде келген шығындардың бәрі анықталу керек. Ол дәлелденуі керек. Жаңағы өзінікі бар ма, көршінікі бар ма шығынның бәрін ақшалай түрде бұл жаңағы айтып кеткен тоқтықпен жабдықтайтын мекеме шығындардың бәрін өтеп беру керек. Енді ол арызданған, бірақ енді арыз кешігіп жатыр. Енді өзінің бір мезгіл қарайтын мезгілі бар шығар. Негіз тұқпараған жаңағы электр жүйесі бұл мәселені шешпей жатса, сотқа шағымдану керек. Жөтен. Орынды жауап деп ойлаймыз. Жаңағы қайтып оралайықшы, осы 60 елді мекеннің енді 2020 жылы енді 80%-ға жеткізуді көздеп отырық қой. Енді дәл бүгінгі қанша елді мекенінде бар енді қазіргі таңда? Енді 60 елді мекеннің қаншасында? Біз қазір 21 елді мекен деп санап отырмыз өзіміз. Айтып отырмыз ғой, біз ол жаңа өз кез-кезегімен біз 50 елді мекенге 20 жылға дейін жеткізуіміз керек. Ол өзі айтып кеткендей, біз 15 жылы айтып кетіп отырмыз, жаңа Шапағат, Басқұдық, Рахат, Түшібек, Жыңғылды, Құланды, Бостан, Жарымшы елді мекендерін жеткізіп, мен де өзімізді жаңа біздің мәслихатпен бекіткен жоспарлағанымыз бар, сол кезде бәрі көрсетілген. Енді айтып кеткендей жаңа Мұнайлы ауданы ең қиын жағдайда бізді сумен жабдықталды. Тек қана Баянды бір елді мекенде, сосын Маңғыстаудан өзі ана вокзалдың басында су бар, қалған елді мекендері орталық тұрған сумен қамтылмаған. Бейнеу ауданында мысалы, Бейнеу ауданының орталығында, Бейнеу поселкесінде осы күнге дейін орталық тұрған сумен қамтылмаған. Бұл бірақ үлкен жоба басталып жатыр, айтып кеткендей 6 бөлігімен тұратын. Боранқұл, Бейнеу ауданында айтып кеткен Сыңғырлау, Ақжігіт бәрінде де үлкен жұмыстар әлі алдымызда. Рахмет. Бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар, кезекті тілдесіп көрейік. Саламатсыз ба. Мен жаңағы жолдас Мұхит Приозерный кентіне қайтадан соғып тұрмын. Жаңағы кісінің берген жауабы кішкене қанағаттандырмай тұр. Себебі мен Приозерный 2 кентінен. Бұл кісіні айтып отқан Приозерный 3. Біз 5 жылдан бері осы су мәселесі жөнінде қалалық әкімшілікке бәріне ақша бөлінді деп. Күні кеше осы ыссы су құбырларын ауыстырамыз деп, онда әлі бірде бір жұмыс жасалған жоқ. Күз болды, айналамыз толған көлбұрлатын мекемелер. Қайталап айтып отырмын сізге, ауыз су турасында сіз басқа сөзге кетіп қалдыңыз. Приозерный 3 бар, Приозерный 2 бар, Приозерный 1 бар. Біз ортасындамыз. Ортасындағы елді мекен осыны 21 ғасырда суды шелектеп тасып жүр. Осыған не айтар едіңіз? Рахмет. Алдында да айтып кеттім ғой, бұл енді Приозерный елді мекені Ақтау әкімшілігіне қарайды. Негізі бұл кісі ояққа шағымдан болса, әкімшілік Ақтау әкімшілігі бұған шара қолдану керек. Приозерный бірде бізде орталық тұрған су жүйелері бар. Қалған елді мекендерге айтып отырмын, жобалық сметалық құжаттама дайындалғаннан кейін барып, оны мен қазір нақты жауап бере алмаймын, бірақ 15 жылда Приозерный 3 қазір бізде планда тұр. Солай Приозерный 2 бойынша да солай болуы мүмкін. Енді ол айналада жаңағы көлік жуатын басқа да енді өндіріс орындары болуы мүмкін. Әрине олар су алып отқаннан кейін өз күшімен тартып алған ол мекемелер. Ол бизнес орталықтар, біз оларға сумен ешқандай шектеу қоя алмаймыз. Бірақ енді әкімшілік тарапынан біздің міндетіміз олар жаңағы тұрғындарға су жеткізу. Оған жобалық сметалық құжаттама дайындалғаннан кейін бар, өзінің тәртібі бар. Жобалық сметалық құжаттама дайындалады, экспертизадан өтеді, бюджеттен ақша бөлінеді, содан кейін барып жаңағы су құбырлары тартылады жүйелері. 15 жылға жоспарда тұр деп айттым. Түсінікті. Жалпы осы Ақтау қаласының іргесіндегі мына айталық Ақшұқыр болсын, Сайын Шапағат, мына Қарақия ауданында Жетібай елді мекендеріндегі су тапшылықты жою мақсатында іс шаралар жасалып жатқан нақты бүгінгі. Бүгінгі таңда осы Түпқараған ауданында Ақшұқыр, Сайын Шапағат ауылдарында ауыз су тапшылығы енді бүгін өткір мәселе болып тұр. Қазіргі кезде бұл селолар отандырған сумен қамтылмаған. Мына Ақтау аэропорт дейтін су жүйесі бар, сол жерден жабдықталып тұр. Бірақ енді бүгінгі күні біздің аэропортымыз халықаралық өсті, су сұраныс көбейді. Жалпы тұрғындарында саны артты, екі ауылымызда жаңағы Ақшұқыр мен Сайында. Соны енді осыңғы таңы, бүгінгі таңда жаңағы айтып кеткен аэропортқа баратын су құбыры мен селоны сумен қамтуға өтуге қуаты жетпей тұр. Соның бағытында біз мына Маңғыстау облыстық энергетика және тұрғын үй басқармасы су ресурстар кабинетіне арыз бюджеттік ұсыныс дайындап ақша сұрағанбыз. Бұған арнайы жоба дайындалды. Қаладан су үстіндегі қондырғыдан Ақшұқырға сосын ар жағына Сайынға дейін 20 км су құбырын тартуға. Ол жаңағы мақұлданды биыл.
761 milyon kunu var jobalık smetalık kunu bu yıl osu ülken joba bastaladı. Жылдын аягына дейин бул жоба бүтөмүз керек деп санап отурмуз. Жалпы сондай мердигерге тапшырма берилди. Буган жалпы жумуш тапшыруучу болуп бизге Астанадагы суу ресурстар комитети болуп табылат. Сол кишилер тендер өткөзүп, сол мекемени дайындады Көкшетаудан. Олардын айткан миндети боюнча быйыл жылдын аягына дейин бул кубур бүтөдү, ишке тапшырылат. Бул өндө бир гана тек бөлүгү маселени чечүү айтканда бул эндиги алдымыздагы турган эки миндет ауыл ишлик суу тартуубуз керек. Сайында да, сайынчы багытта да, Акшукурда да. Экилдүү элди мекен азыр шамасы менен 10 миңдей тургуну бар бул элди, эки элди мекенде. Осы мына Ак Булак багдарлама аясында эки үлкен жоба дайындалды. Сайынчы багыт ауыл ишлик суу құбырлар және резервуар салу үлкен бір жоба, оның құны 1 миллиард 400 миллион теңге. Бұл объект басталды. Бұл объект басталды. 432 миллион теңге бөлінді. Келесі жылы бұл объект іске тапсырылу керек. Бұл сайынша бағаттың су кеншілік су құбырлары. Кәдімгі ауыл ішілік. Жаңа үлкен су айтып кеткендей, биылғы сыртқы құбыр салынады 700 миллионға. Келесі жылы жаңа сайынның ішкі су кеншілік жұмыстары біту керек. Ендігі үлкен мәселе біздің жаңа айтып келген Ақшұқыр мәселе. Оның да жобалық сметалық құжаттамасы биыл бітті тек қана. 1,5 миллиард теңге, бұл да үлкен елді мекен. Келесі жылға біз бюджет ұсыным дайындадық. Су ресурстар министрлікке жоқ Астанадағы ол қабылданды, қорғадық. 15-ші жылы бұның жұмысы басталады. Бұл енді ол екі ауылдың осы құрылыс біткеннен кейін мәселе шешіледі деп. Толыққанды шешіледі ғой. Толыққанды. Жетібайды айтып кету керек. Жетібай елді мекенінде бүгінгі дейін су мәселесі өткір тұрды. Бұл тапшы. Биылда Жетібай кентіне осындай үлкен жоба жасалды. 1 миллиард 188 миллион теңгеге 362 миллион теңге биыл бөлінді. Ол жұмыстар басталды. Тек қана Жетібай емес, мұнайшы мен Жетібай станциясына келесі жылы осы бұрын 7 микрорайон сумен қамтылған болатын. Соны биыл жаңа биыл қосты, осы қосымша ақшамен. Келесі жылы жалғасын тауып, бәрін Жетібайды жалпы 90% жерін осы сумен қамту керек. Әлде 1-2 микрорайоны қалды, аэропорт бітті. Оған да жобалық сметалық құжаттар дайындап жатыр. Сонымен қатар мына су тазалайтын имараты бар еді. Маңғыстау мұнай газ акционерлік қоғамының балансында. Олар да биыл күрделі жұмыс жасап, станцияның қуатын көбейтті. Бұрын 600 кубит тәулігіне, 1200 болды. Енді қазір бұл қазіргі таңда мына ауылға кеше қосылған құбырға толықтай құбыр мен су беруге мүмкіншілік туып берді. Жалпы енді аудандарды айтып қалдық қой, енді тағы да аудандарға қамтыңызшы. Мына қала іргесіндегі мұнайлы ауданындағы тұрғындардың ауыз суымен сапалы қамтуда Каспий су тұщыту зауытының алар орны қалай? Жалпы бұл енді жаңа айтып кеттім ғой, ең біз қиын жағдай осы мұнайлы ауданында. Жалпы енді бізде нормалар бар, гигиеналық. Біз 19 литр болып тұр мысалы қазір. Адам басына, адам саны шеккенде 19 литрмен адам басына сумен қамтылып тұр. Біздің норма 127 деп, 120 литр дейтін ауылдық елге жаңа нормамыз бар, санитарлық нормалар. Енді жаңа айтып кеткендей, бұл биыл үлкен жұмыстар басталып жатыр. Мына біздің су жалпы үш көзден қамтылады Маңғыстауда. Ол мына маяқ теңіздің суын түшітіп береді. Сосын барып мына Қазтрансойлға қарасты Астрахан Маңғыстау магистралды су құбыры бар. Соның 40% содан қамтылады. Сосын барып 10% жер асты суы. Сосын барып биыл осы көптен тұрған мына 2004 жылы Маңғыстау мұнай газ акционерлік қоғамы су тұщыту зауытын салған. Апреситный зауыт Каспий деген осы мына қаланың сыртында көпшілік білетін шығар. Ол енді қазіргі таңда толық пайдаланылмай тұрған зауыттың су тұщытан қондырлары мен құрылыстар істен шығып тозығы жетіп береді. Биыл осы әкім облыс әкімі Алексей Айдарбаевтың қолдауымен көп шаралар жасалды. Зауыт толық жөндеуден өткен жоқ, бірақ ақаулық кейбір ақаулықтарын жөндеп қазір 4-5 мың тәулігіне су жететін жағдайға жеткіздік. Ақша бөлінді бұған. Сол сумен қазір мұнайлы ауданына тікелей сол тек мұнайлы ауданын қамтуға осы су қазір жұмсалып отыр. Түсінікті. Бақытжан Есболұлы, әңгімемізді осы жерден доғара тұрайық. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, көп күтіп қалған көрінеді, хабарласып көрейік.
Siz jelidesiz, hayırlı kech. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ayta beriniz, sizin sorunuz. Mina Şırıs 3 şahın azanına baktım. Su meselesi bizde su yok. Su jürgülmegen. Sosun da elektrik bağanalar ötkizilip tur, biraq tokka jalgan bağan su ne üçin ekan sol qaçan bolat? Бул сурак Шыгыс 3 аудан шаган аудан тууралуу сурак. Энди бул калада өзү жалпы суу толук камтылган көп шаган аудан. Мына кала болгон аул сорталгандан кийин мына биз калып калган сол бир шаган ауданы Шыгыс 3 шаган аудан. Бул энди кезинде жеке инвесторго берилип сол жеке инвестор өзүнө миндеттеме алган. Бул эртеректе болгон нерсе 6-жылдары. Мына Шыгыс 1 менен Шыгыс 2ге толук азыр инженерлік жүйемен қамтылып та Шығыс 3 қалып қойды. Ол тек осы біздің мәліметіміз бойынша 13-ші жылы жер үкіметке қайтарылды жаңа жеке инвестор негізі кезінде өз міндеттеме алған ғой халыққа жерді сатқанда бүкіл инженерлік жүйелі салам деген бірақ сол өз міндетін орындамаған. Қазіргі таңда Шығыс 3-тің инженерлік су жүйелері сыртқы периметрмен тартылды бірақ ішкі шағын ауданның ішіндегі инженер жүйеге құжаттама жасалып жатыр сметалық қазір тек қана енді ол қазір 15-ші жылы бола ма 16-ші жылы ма ол құжаттама біткеннен кейін барып бюджетке ұсыныс жасап оған ақша сұраймыз бүгінгі таңда дайын тұрған құжаттама жоқ біздің жаңағы бізге түскен мәлімет бойынша токпен толық Шығыс жабдықталған ток бар түгел бірақ енді жаңағы трансформатордың саны жетпеуі мүмкін кішкене сол жерде қиындықтар бар жаңағы жоғары кернеумен арасында сөніп тұрады заявка көп деп естиміз енді бірақ енді меніңше біз жалпы қала әкімшілігіне тапсырма берілді Шығыс 3 дейтін шағын ауданды жалпы осы түгел осы жұмысқа қолға алып енді бірінші міндеттеме жаңағы құжаттама жасау су жалпы қаржысы қарастырылғаннан кейін барып шешіледі ғой шешіледі иә жаңа әңгіме барысында айтып қалдыңыз ғой осы қазтрансойл акционерлік қоғамдық арасында Астрахан Маңғышлақ магистралды су құбырының толыққанды айтып өтіңізші бұл бүгінгі жай қалай осы енді осы облыстан үш жақтан қамтып отырған судың бір бөлігі осы жақтан келіп отыр ғой иә бұл енді үлкен магистралдық су құбыры 89-шы салынған 86-шы жылы салынған енді бұл жылы тозығы қазір жетті деп айтуға болмайды енді қазтрансойл мекемесі үлкен мекеме самұрық қазына қарайды ар жағында қазмұнайгаз қарайды өзінің кәдімгідей жұмыс жасайтын жағдайда ұстап отыр бірақ оның өзіңгі қуаты шектеулі мысалы 100 мың су күніне бере алады ол қиғаш дейтін жерден атырау ресейдің шекарасынан су келеді бері қарата оның жартысы ол судың жартысы жаңағы жартысынан көбі атырау облысында қалады бізге келген жаңағы бейнеу мына боранқұлдан бастап опорныйдан бастап бейнеу есет төлеп значит маңғыстау ауданында қызанақ шымырау сосын жаңаөзен жетібай елді мекендері осы су құбырынан қамтылады биыл мына енді мына халықтың саны өсуіне байланысты сосын барып мына енді ауыл шаруашылыққа да көп мына биыл енді жаңбыр да аздау болды ма жер асты сулар тартылды ма сұраныс көбейіп кетті бұл суға енді биыл осы биыл су жеткізе алмай жатыр бұл жаңағы су құбырына үлкен жаңа айтып кеткендей су шектеулі бұл жаңағы жылдың басында заявка толтырылады сол заявкамен су беріледі түсінікті иә сосын енді бұл мәселе өзекті болғаннан кейін жалпы премьер министр Кәрім Мәсімов осы аймаққа жұмыс сапары болған соның ішінде облыс әкімі осы мәселені көтерді тұрақты министрліктермен үкіметке осы сұрақ қойылды біздің ұсынысымыз қазіргі таңда бұл облыс әкімінің ұсынысы бұл су құбырының қуатын ұлғайту қазір 100 мың болса 120-130 мыңға дейін апару оны енді үлкен шаруа бұған өзі жаңағы айтқандай техникалық негіздеме жасалу керек құжаттама жасалу керек бірақ біз ұсынысты бердік астана қабылдады қазір үкімет жұмыстар басталып жатыр қайта қайта осы тапсырма түсіп жатыр біз мәліметтерді беріп жатырмыз астанаға бақытжан есболу енді бүгінгі бағдарламамызға енді осы жалғыз сіздің басқармаңызға кіретін енді көп салалы ғой енді тек қана сумен шектеліп қалмай энергетика бар газ мәселесі бар енді өлкеміздегі көгілдір отынмен қамтуда қандай мәселе бар осы турасында ойланып отырыңыз бізге хабарласқан көрерменіміз бар тілдесіп көрейік саламатсыз ба сіз желіде сұрағыңызды қоя беріңіз
Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менин кытым сурагым, мен Актау каласы 22-нчи шагынадан 7-нчи. Айта бериңиз, айта бериңиз. Үйден кабарлашып турмун. Хабарласыңызга рахмет. Жалпы мына кезекші редакторлардың хабарлауынша, осы 22-нчи шағын ауданының 7-нчи үйінде орталықтандырылған, орталықтандырылмаған газ жүйесі жоқ көрінеді. 22-нчи шағын ауданда бір-екі үй бар сонда газбен. Бұрыннан бұл жатақхана болған, общежитие айтқанда. Сосын барып кезінде жаңадай квартирға сатылып, пәтерге бөліп алған деген. Қазір қай үй екенін есімде жоқ, енді біз енді жалпы біздің басқарма мына облыстағы стратегиялық мәселелермен айналысады да, анда жаңа қала ішіндегі мындай қала әкімшілігі жауап береді. Бұл мәселе осы сол 3-4 үйдің біздің мәлімет бойынша қазір газ құбырын тартуға заңсыздау болып, талап үкіметтің мына нормативтеріне газдың айналысында. Енді қаланың қақ ортасында отырып алып, ол енді кезінде жатақхана болып салынғаннан кейін газ салуға өзінің әртүрлі талаптары болады. Мысалы, міндетті түрде вентиляция болу керек. Бөлік тартылатын, әр пәтерге бөлік тартылатын жаңағыдай өзінің жаңағы вентиляциясы болу керек. Сол вентиляция бұрын проекті болмағасын, газ құбырын мына біздің газ салатын мекеме шектеу беріп отыр деген бізде мәлімет бар. Сол үйлер шығар деп ойлаймын. Бірақ енді оны қала әкімшілігі міндет әрине оны өз құзырына алып бұл мәселені шешуге тиісті. Тиісті тапсырмаларды біз береміз бұл туралы. Түсінікті, орынды. Ал енді осы қаладан бөлек, енді осыған ұқсас қандай тағы мәселелер бар? Осы газ турасында, ауданымызда осыған тоқталайықшы. Газ мәселесі бойынша енді кезінде көп жұмыс жасалды газ қамтылу бойынша. Біздің облыс енді 100% газбен қамтылды деп айтуға болады. Бізде бір 7-8 ауыл бар, шалғайда қалған, шетте қалған. Қандай ауылдар? Тиген, Тасмұрын дейтін мысалы. Шағын ауылдар бар. Шағын, біреуінде 40, біреуінде 200 адам саны төмен төлеп дейтін мысалы. Бейне аудандағы. Бейне аудандамыз. Маңғыстау ауданында басқа төлеп бар шекарадағы, шекарашылар отырған. Сондай Қызылсу дейтін Қарағай ауданында елді мекен бар, 3-4 үйден тұратын. Соларға тартылмаған енді. Ол жерде экономикалық тиімсіздеу тартуға шетте қалғасын. Ол жерде адамның саны аз, ұзын болғанда ақша мөлшері жөнінен қиындау болды. Олар жаңағыдай баллондық газбен. Яғни облысымызда газ турасында қандай да бір мәселе жоқ. Мәселе жоқ деп айтуға болмайды. Әрине мәселелер бар. Бұлар енді мысалы шағын ауылдардан бөлек. Мәселелер бар. Ол ауылдар өсіп жатыр, адамның саны артып жатыр. Мысалы Шетпе елді мекенінде бір Жетібайдан газ тартылған құбыр. Ол енді қазір ана салынған құбырдың қуаты несі диаметрі бойынша қуат жетпей тұр газ. Сол бойынша енді біз жаңа қысымды теңдестіру үшін бір-екі газопровод жоспарлап жатырмыз. Биыл уже мына жобалық сметалық құжаттамаға ақша бөлініп жатыр. Бұл Таушық Жыңғылды дейтін газопровод. Мына Форт жақтан газ беріп, Шетпен тағы да газбен тартып, сосын Шүлтөбе Үштаған дейтін газопроводымыз бар. Осы газопроводтарды салсақ, жалпы Шетпе, Жыңғылды, Айнала, Үштаған оңды поселкелерінде газ қысымы жөнделеді. Қыстың кезінде жетпеушілік байқалады. Жетпеушілік байқалады. Газ ауылдар өсті, құбыр бұрынғы болғаннан кейін. Бірақ биыл қысқа осы біз жылдың аяғына дейін осы мәселені шешуге жұмыстанып жатырмыз. Таушық Жыңғылды газопроводы салып, жалпы газды жеткізуіміз керек. Бізге хабарласқан кезекті көрермен бар, Басқұдық елді мекенінен. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен мына Басқұдық селосынан соғып отыр едім, тұрғынымын. Біз мына Басқұдық селосына су тартылған екен. Бақбұлақ бағдарламасына жаңа айтып кеттім. Біздің мына Мұнайлы ауданына жатады. Мұнайлы ауданында жалпы 120 мың халық бар. Айтып кеттім ғой, ең бір қиындау жер. Басқұдыққа қазір жобалық сметалық құжаттама дайындап жатырмыз. Басқұдық біздің планда 16 жылы басталады деп тұр. Жобалық сметалық құжаттама біткеннен кейін 17 жылы бітеді. Мен жаңа айтып кеттім ғой, 20 жылға дейін кезек-кезегімен ауыл елді мекендер енді бір
Akşanın meseleleri var, harcat var, başka meseleleri var. Жобалық сметалық құжаттама дайындау керек бәріне. Сосын кезек-кезегімен 20-шы жылға дейін, айтып кеткенде 80% ауылды елді мекендеріміз қамтылу керек. Соның жоспардың ішінде басқұдық бар. 16-17 жылы бұл жерлерде жұмыстар жасалады. Жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр қазір. Біту керек. Бағдарламаның барысында мына ең өзекті деген Ақбұлақ бағдарламасынан бастадық қой. Енді газ мәселесі енді өзінің деңгейінде жұмыс жасалып жатыр. Енді облыс көлемін енді электр қуатымен толыққанды 100% деп айта аламыз ба? Жалпы осы электр қуатын жаңғырту мақсатында қандай күрделі жұмыстар бар? Осы турасында әңгімемізді осы жаққа ойыстырсақ. Облысымыз әрине 100% қамтылды, қамтылып тұр. Бірақ енді әртүрлі мәселелер бар. Мысалы, жаңа бөлінген жерлерге жер беріледі. Бұл кезінде сондай бір дұрыс емес практика болған шығар. Жер бөлінеді де инженерлік жүйелермен қамтылмайды. Мына ондай мына Сайын Шапағат ауылында Байқал сосын мына Батыр дейтін ауыл бар. Өзеннің жолында Мұнайлы ауданында сол жерде. Сайын Шапағат атында ауылда мысалы қазір бір 6-шы квартал дейтін жер бар. Ол жер кезінде бөлінген, бірақ инженер жүйелермен қазір салынып жатыр, сол жерде бір 20 шақты үй бар қазір. Бірақ осы қысыл ертең осы 42 күннен ол жерге тоқ беріледі. Сосын Батырда ол жерде жер 6,5 жер учаске бөлінгенде жаңағындай енді әртүрлі жағдаймен халық салып бастап жатыр. Жағдай бар, басқасы бар деген сияқты. Сол жерде бір 200 үйдей салынып, қазір тоқ әлі жете алмай жатырмыз, бірақ биыл республикалық бюджеттен ақша бөлінді. Келесі жылы бұл Батыр поселкесі толық электр жүйелерімен қамтылады. Қазір соны 180 үйге тоқ берілген, қамтылған. Сондай мәселелер бар, жетпей қалған. Жалпы енді айта кететін болсақ, үлкен мәселелердің ішінде мына бізде ең үлкен мекемеміз жауапкершіліктегі серіктестігі Маяк Казатомпром дейтін мекеме, Маңғыстау жүрегі деп болады, толық бізді электр жүйелермен қамтиды. Электро сосын бар мына Ақтау қаласы сумен, жылы сумен, техникалық су, ішетін су, жылумен қамтитын. Бұл тұрып тұрған біз шығарып тұрған өнімі бос толық Маңғыстауды жабады. Біз қазір дербес автономды болып Маңғыстау саналады. Бос Маяк бүкіл біздің керектік электр жүйесін жауып тұр. Бірақ бұл жерде мәселелер бар. Облыс дамып жатыр, өсіп келе жатыр. Жаңа жұмыс орындары ашылып жатыр, жаңа зауыттар салынып жатыр. Сол үшін бізде қазір кешенді Бақша Есболға меніңізді бөлгенімізді кешірім сұраймын, бірақ енді бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көп құттықталған. Иә. Біздің енді тұрғын үйге тікелей эфирде жұмыс жасаған деген халықпен де тілдесуіміз міндет, сондықтан қайырлы кеш. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Мына Маңғыстау бес елді мекеніне хабарласып тұрмын. Жалпы ауыз судың жаңағы жүргізіліп болғаннан кейін нақты қанша уақытта беріледі Маңғыстау бес елді мекеніне? Рахмет, хабарласыңыз. Маңғыстау бес елді мекен бұл да жаңағы Мұнайлы ауданы айтып кеткен 120,000 халығы бар деп айтып отырмын ғой. Жақсы дамып келе жатыр. Соңғы жылдар қатты өсті бұл аудан. Маңғыстау 1-2-3-4 дейтін елді мекен соңғы 5-6 жылда салынды толық кәдімгідей халықпен тұр. Біз айтып кеткендей 16-17 жылы түгел 4 Маңғыстауды, Маңғыстау 5 Маңғыстау жаңағы Мұнайлы аудандағы 5 шағын ауданды Маңғыстау 1, Маңғыстау 2, 3, 4, 5 дейін қамтып бітіруіміз керек. Бәрін толық. 15 жылы бағдарлама басталады, 17 жылы аяқталады, айтып кеткенде. Кезек-кезегімен жобалық сметалық құжаттама дайын Маңғыстаудың осы 1-2 шағын ауданына. Бірақ бұл жерде енді Ақбұлақ бағдарламасы аясында қаражат республикадан бөлінеді бізге. Біз жыл сайын құжаттама дайын болғаннан кейін сол жаққа бараймыз, жобаларымызды қорғаймыз, түсіндіреміз, содан кейін ақша бөлінеді. Біз енді осы 16 жылы басталады, 17 жылы бітеді деп санап отырмыз, айтып кеттіңіз. 15 жылға ертең барып өзіміз осы проекттерімізді қорғауымыз керек, құжаттама дайын. Түсінікті. Жаңағы үзіліп қалған әңгімемізге қайта оралсақ, яғни тұрғындар тарапынан электр қуатын қазіргі таңда қандай да бір шағымдар, арыздар түскен жоқ қой, яғни ондай қатты жоқ Ақтау қаласында. Баса айтып өтетіндей. Иә, бұл жаңа үлкен стратегиялық бір жаңағы мәселе бар деп айтып кеттім ғой. Мына облыстың қатты дамып өсіп жатқанына байланысты 18-19 жылдары мына біздің Маяктың шығаратын тоқ көлемі жетпей қалуы мүмкін. Соған кешен жоспар жасалатын болатын.
Үнемдеушілік мақсатында. Үнемдеушілік мақсатында қоямын. Үнемдеушілік емес, бұл жалпы электр қуатты біз пайдалану тұтыну көбейіп жатыр. Сол енді айтып жатырмын, жаңағы қалып өсіп жатыр, өндіріс өсіп жатыр, облыс дамып жатыр. Бізге жалпы 18 біздің есеп бойынша 18 2018-19-да тоқ қуаты мына майық шартына жетпейді. Біз қазір Дербес облыс орналасқан облыспыз. Сырттан екі ортада мысалы Атырау мен екі ортада 200 үлкен киловаттық линиядан басқа ештеңе жоқ. Переток 80 мегаватт екі ортаға беріп тұра аламыз. Одан көп бізге тоқ бере алмайды. Сол үшін қазір кеше айтып кеттім ғой, үкімет басшысы келгенде жұмыс сапарымен облыс әкімі осы мәселені қойды. Қазір бір үлкен маңызды шешім қабылданып жатыр. Бұл жаңа бу газ қондырғы құрылысын бастау. Мына Майғау аумағында 250 мегаватт қуаты бар. Оған қазір техникалық негіздемеге ақша бөлінейін деп жатыр. Сосын барып енді құжаттама жасалады. Бұл 19 жылға дейін осында үлкен 250 мегаватт беретін үлкен бізге электр көзі салыну керек. Сонда біздің көп мәселе шешіледі. Мына соңғы деректер бойынша мына ғаламтор беттерінде мына қаладағы жеке пәтер иелері кооперативі бар ғой. Әр шағын ауданда екеу үшеуден көбейіп кеткен екен. Өзара түсініспеушілік туылған ба? Сол өзара ымыраға келді ме? Қалай болды? Осы мәселесінде айтып өтіңізші. Қысқадан қысқа біздің бағдарламамыз аяқталуға да жақын екен. Бұл мәселе бойынша енді қала әкімшілігі айналысады. Біздің мәлімет бойынша қалада 35 жеке пәтер иелер кооперативі бар. Бұл енді әр микрорайонда әртүрлі болуы мүмкін. Бұл енді тұрғындардың өз құзырында. Қанша бір дом бір кооператив ашуға өзінің құқы бар. Ол қазір үкіметте әртүрлі осы реформалар жүріп жатыр мына тұрғын үй саласында. Қазір кондоминиум дейтін бір не обязательным бекітілу керек үй, кондоминиум бекітіліп, сол 3-4 кондоминиум бір жаңағы басқаратын компания шалады. Бұрын біз енді қазір басқаратын компаниялар бізде КСК-лар. Әрине ол енді қызмет көрсету барысында әртүрлі әңгімелер болатын шығар. Басқа да бұл нарық болғаннан кейін басқа да управляющий компаниялар жаңағы басқаратын компаниялар ашып, мысалы бағасын төмендетіп, немесе мен жұмысты жаңағыдай жақсы көрсетемін деп басқа компаниялар келсе, ол тұрғынның өз еркісі, ол өзі сайлай алады. Біз ол үкімет бұл салаға айналыса алмайды. Нарық бұл дейтін. Рахмет, Бақытжан Есболұлы, біздің бүгінгі бағдарламамызға берілген уақыт өз мәресіне таяп жеткен екен. Бүгінгі бағдарламамызға келіп, сұхбаттасқаныңызға мың да бір алғыс. Еліміз өркендеп, өрістей берсін. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге көзбе көз бағдарламасы өз мәресіне жетті. Апта айналып кездескенше, аман сау болыңыздар.